Қайырлы кеш, қадірменді де хоккей жанкүйерлері, Қарағандыдан сөйлеп тұрмыз. Бүгін Сарыарқа және Құлагер командалары арасындағы қарымта матч, екінші кездесу. Сарыарқа Құлагер және қарымта матч, екінші кездесуде алғашқы минуттан Сарыарқа ойыншылары шайбаға иелгетті әдеттегідей. Дегенмен бірінші кезеңде Құлагер командасының ойыншылары да иықтіресіп өнер көрсеткен болатын. Алайда уақыт өте Сарыарқа ойыншылары шайбаға көбірек иелгетті. Нәтижесінде осылайша ептілік танытып алға қарай ұмтылған болатын. Мінекей бұл Кожевниктің соққан голы, сол қапталдан сытылып шығып қақпаға жасаған соққа бұл жерде Нечвенко ешқандай кедергі келтіре алмады. Бұдан кейін де екпін жоғалтқан жоқ. Керісінше шайбаға көбірек иелгеткен Сарыарқа ойыншылары Құлагердің қақпасын мазалаумен болды. Және тағы да бір гол, өзара пас алмасу, жалпы артық құрамда өнер көрсетіп, бұл жерде Анаховский және Рахманов өзара түсінісіп, осылайша гол соққан болатын. Рахмановтың голы бос тұрған қақпаға тоғыта салды. Және Анаховскийдің өте нәтижелі пасына куәгер болды. Бұл жерде қақпашы Нечвенко жақ бұшты жапқанымен Рахмановтың соққысына кедері келтіре алмады. Артық құрамда өнер көрсетіп жүріп Сарыарқа ойыншылары осылайша гол соққан болатын. Бұл голдан кейін бірден Құлагер ойыншылары шайбаға иелгетіп, Константин Бальтак бастаған ойыншылар алға қарай ұмтылды. Алайда қарымта шабуылдың бірінде Саян Данияр өз шеберлігімен көзге түсіп тоғыздыққа гол соққан болатын. Әдемі голдардың бірі бүгінгі кездесуде. Мінекей орталықта барлығын өзі жасады. Екі ойыншыдан айналып өтіп, үшіншісінен өте бері жойқын соққы жасап тоғыздыққа тоғытты. Бұл жерде қақпашы ешқандай кедер келтіре алмады. Мінекей тағы да бір қайталап көруге мүмкіндік. Ептілік таныта алмады қақпашы. Бұл жерде Вячеслав Нечвенко. Сондай ақ бұдан кейін де Сарыарқа ойыншылары шайбаға иелгетті, жиі-жиі шабуылдады. Жалпы қарсыластың қақпасына соққыларды қарша боратты. Бүгінгі кездесуде сөзсіз үздік ойыншылардың бірі Никита Анаховскийдің оң қапталдан шабуылға қосылып жойқын соққы жасады. Қақпашы бұндай соққыға дайын болмай шықты. Әлбетте, мінекей қайталап көрейік. Бұл жерде Кулиевтің пасы және өте жойқын соққы. Бүгінгі кездесуде жалпы Анаховский 4 рет көзге түскен болатын. Покер автор атанды. Бұдан кейін де Сарыарқа ойыншылары барынша шабуылдады және Денис Федоров та қақпаны айналып келіп әдемі голдардың бірін соққан болатын. Бұл жерде Зеленков кедергі келтірді және қақпашы Федоровтан көз жазып қалды. Қақпан айналып келіп мінекей жасалған соққа тағы да бір көруге мүмкіндік бар. Бұл жерде қақпашының өзі де түсінбей қалған сыңайлы. Сарыарқа ойыншылары бұдан кейін де екпіндерін жоғалтқан жоқ. Барынша шабуылдап Гримзенді көзге түскен сәт оң қапталдан орталықта шайбаға талас жүргізіп барлығын өзі жасады. Бір қарағанда Саян Даниярдың соғылған голына ұқсайды, бірақ бұл оң қапталдан соғылған гол. Мінекей қайталап көрейік. Өте жойқын соққы жасады. Орталықтан алға қарай ұмтылып, оң қапталмен сытылып шығып соққы жасаған еді. Қақпашы бұл жерде бас бапкер Александр Белявский Вячеслав Нечвенконың орнына Максим Грязновты алмастырған еді ойын барысында, бірақ Максим Грязновты бұндай соққыларға дайын болмай шықты. Ара тұра Құлагер ойыншылары да қарымта шабуылдарға иек артып соққылар жасады. Алайда екінші кезеңде жалпы қақпаға соққы жасау жағынан статистика бойынша жақсы нәтижеге қол жеткізген болатын. Ойын барысында Черников осылайша жарақат алып қалды және дәрігерлердің көмегіне жүгінуге тура келді. Қарымта шабуылдардың бірі осылайша қақтығысып қалған сәттер де өте көп болды. Екі команда да артық құрамда өнер көрсеткен болатын. Және Анаховскийдің оң қапталдан шабуылға қосылған сәті бүгінгі кездесуде міне Кулиевтан нәтижелі пас, ортада Рахманов. Осылайша жалпы бірінші үштік Кулиев, Рахманов және Анаховский шабуылы бүгін өте нәтижелі ойын өрнегін көрсете білді. Қақпашы бұл жерде Максим Грязнов ешқандай кедер келтіре алмады. Жақ бұшты жапқанымен Анаховскийдің жойқын соққысы. Бұл енді шайбаға талас. Саян Данияр бірден командаласына және Степан Гримзин осылайша бүгінгі кездесуде дубль авторы атанған болатын. Өте жойқын соққы орталықтан жасалған
Саян Данияр шайбаға талас жүргізді және бірінші болып жеткен Гримзин осылайша дубль авторы атанған еді. Құлагер ойыншылары да енді ара-тұра шабуылдады, қарымта шабуылдарға екі артты, дегенмен нәтижесі онша болмады. Бұл енді тағы да Анаховскийдің жасаған соққысы. Иә, бірінші соққыны қайтарғанмен қайта серпілген шайбаға бірінші жеткен Анаховский бүгінгі кездесуде төртінші голды соқты, яғни покер авторы атанған болатын. Бұл жерде қақпашы, иә, жата-жастана қорғағанмен қақпасын соққыға тосқауы болмады. Бұдан кейін де Кулиев та өте белсенді болды шабуыл шебінде. Және Анаховскийдің голы тағы да бүгінгі кездесуде сөзсіз сарыарқа сапындағы үздік ойыншы деп айтуға толық негіз бар шығар. Енді ойыннан кейін командаластары, жалпы бапкерлер өздері шешіп, өзара кім мықтыны анықтайтыны белгілі. Қазір енді бұдан кейін енді құлагер ойыншылары барынша шабуылда. Бұл үшінші нөмірдегі Вячеслав Колесников осылайша қарымта шабуылдың бірінде Максим Первухиннен пас алды да бүгінгі кездесуде жалпы құлагердің бірінші голын соққан болатын. Кешелі бері Жакен Ибрагимовтың қақпасына соққылар жасады және екінші кездесуде осылайша алғашқы голдарын соққан сәт. Жакен Ибрагимовты бұл жерде кінәлауға болады ма? Әлбетте, жақын бұрышты жауып үлгерген еді. Бұл жерде енді сарыарқа ойыншылары өзара түсініспей қалған сыңайлы және соққы бұл жерде 79-шы нөмірдегі Федор Хорышевтің аяғына шайба жанасып қақпаға қарай бағыт өзгерткен екен. Максим Резновқа шайба жазылды. Саян Данияр бүгінгі кездесуде дубль автор атанды. Бірінші жасалған жойқын соққы қайта серпілген шайбаға бірінші жетті және осылайша дубль автор атанып отыр. Бұл жерде қақпашы қайтадан Ничвенко қатарға қосылған болатын, бірақ осылайша Саян Данияр бүгінгі кездесуді қорытындылады. Сонымен есеп 11-2, ірі есеппен сарыарқа жеңіске жетті. Жалпы биылғы маусымдағы ірі есеп десек қателеспейміз. Енді статистикаға көз жүгіртіп өтейік. Қақпаға жасалған соққылар 36-да 20, шайбаға талас 27-де 28, 6 гол артық құрамда соғылған, сондай-ақ айып уақыты 8-де 16.